Ассалаумағалейкум, армысыздар. Бүгін бір сіздерге ой саларлық бір әңгіме айтайын деп отырмын. Қазақ айтады: ай ат басын бұрғанша, жыл жылқы аунап тұрғанша өте шығады деп. Қарап отырсаңыздар, бұл рас. Осыған байланысты ғалымдар өздері математикалық эксперт жасайды адамның өміріне. Яғни адамның өмірін 7 үлкен бөлікке бөледі. 0 жастан 10 жасқа дейін дүйсенбі, 11-ден 20-ға дейін сейсенбі, 21-ден 30-ға дейін сәрсенбі, 31-ден 40-қа дейін бейсенбі, 41-ден 50-ге дейін жұма, 51-ден 60-қа дейін сенбі, ал 61-ден 70-ге дейін жексенбі дейді. Орта есеппен бұл алынған. Ары қарай болды жоқ дейді да. Мысалы, егер сіз 30 бен 40-тың арасында болсаңыз, қазір бейсенбіге келіп үлгердіңіз. Көрдіңіз ба? Ал 40 пен 50-дің арасында болсаңыз, онда жұма, 50 мен 60-тың арасында болсаңыз сенбі, ал 60 пен 70-те болсаңыз, онда жексенбі. Өмір қандай қысқа және тез өте шығады, иә? Енді осы сіздерге айтайын дегенім, осы уақытқа дейін қанша жасасаңыз да, қандай керемет жетістіктерге жете алдыңыз. Өмірде қандай толағай табыстарыңыз болды, қандай армандарыңыз бар, алдыға қойған мақсаттарыңыз бар, немесе қандай өкініштеріңіз бар, неден қателестіңіз, нені дұрыс жасадыңыз, әлі де қанша жақсы істер жасауға ниеттісіз, орайлар күтіп жүрсіз бе, жақсы мүмкіндіктерге жеткіңіз келе ме деген сияқты. Әлгі Бауыржан Момышұлы бабамыз айтады ғой, арман деген көп белес, біріне шықсаң бірі бар деп. Сондықтан өздеріңіз туралы да айтып отырыңыздар. Осы бір керемет мысалды сіздерге айтып отырған мен. Рахмет. Комментарий басып, пікір жазып, маған тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар.